Көрген өссін, қошемет жасап қойыңыздар. Үлкен жігіт болсын, үлкен әнші болсын. Сен асып кетсін, аман болсын, айналайын главный. Анау жастар өспейма көбейін теспейма деп жаңа айтып адамыз ғой. Ой, бәрекелді. Біраз ақша жинап қойды деген сол басына келісіп келмедік қой. Кәсіпте. Бір күні бір аға, бір үлкен ағамыз, осы жастарды көріп жаңа есімен сұрадық қой, балаларды көріп. Үлкен ағамыз тойдан қайтқан ғой, тойға барған ғой аға. Тойға барып, тойда той бапты. Тойда той бапты дағы үйіне қайтып келіп ма енді? Үйіне қайтып келіп, бір 2-3 үй қалған кезде жетпей ұйықтай сапты ғой сол жерге. Жетпей қапты үйіне. Той бағанда енді тойдан. Сөйтті дағы таң атады. Таң атқан екен жаңағы апамыз дейді ғой. Әкелерің жоқ, бар біздеңдер. Бұның бұндай әдеті жоқ, баяғыда бардығын қазір жоқ бұндай. Жода не то мынау, тауықпендір әкелерін деген ғой. Сөйтсе баласы шығып ап, азанмен мал жайғайтын уақыт қой. Шығып көшеден келе атса, әкесі ұйықтап жатыр екен ғой. Сонымен ойбай әке-ау, неғып жатсыз бұл жерде? Шамалап қапсыз ғой, үйге жетіп қапсыз ғой. Үйге кіріп ұйықтай салмайсыз ба депті да. Сөйтсе әкесі айтады дейді. Айттым сендерге кезінде үйді осы жерге салайық деп. Қазір залтамда жататының деп айтады дейді. Сонымен ойбай әке енді жүріңіз енді көтерейін ба өзіңіз барасыз ба десе, көтеріп ақ мен Меккеге апаратын адам ұқсап айттым ғой депті да баласына. Үйге дейін жеткіш шайнылайын көтеріп деген ғой. Енді басы ауырып тұр кішкене. Сонымен жарайды әке деп әкесін көтеріп ап үй жағына қарай келе жатса, көршілері шығып келіп жатыр екен малдарын алып шығып. Сөйтіп, ойбай ау көрші, даттардай басымен кішкентай баланың ойына мініп алғаның не? Ұят емес па ол демей ма? Көршілер сөйтсе, көкеміз айтты ғой. Көрші, басым ауыртпа деп айтамайды ғой енді, ауырып тұрмын деп айтамайды. Көрші, балалар өскеннен кейін жаяу жүруді қойдық қой деген екен. Сол айтпақшы балалар өсе берсін осындай жас балалар. Аман болсын, үлкен жігіт болсын, тағы да бір қошемет жасап қойыңыздар. Жігіт ертең. Енді біраз отырып қалдық, кішкене көңілді ән болсын, ортаны толтырып кішкене билейік.